В Агрызском районе продолжается кампания по вакцинации от COVID. На 1 декабря вакцинировались почти 15 тысяч жителей, из них более 9 тысяч человек – городские жители. Во взрослой и детской поликлинике фильтр работает с 8 до 16:30. Прием пациентов осуществляется как по предварительной записи, так и в порядке живой очереди. Но, к сожалению, среди нас много и тех, кто переболел коронавирусом. Ранее мы рассказали вам историю уроженца Крындов Альмира Закирова. А сегодня предлагаем интервью со старшей медсестрой инфекционного отделения Агрызской ЦРБ Гульфией Булатовой. Чинки узенным хале, это не икенче тирле. Нерсе себе нойрла? Она сразу агнесен икенче тирле. Мене бир тирле ол электе болмаган халет болды ол. Ниндейдер коркыныш кисе болды. Хальсиздик, пик нык хальсиздик. Андай хальсиздикны менің өз өмірімде кешіргенім болмады. Мен енді өзім айтам, бұл шер башлангач, мына мен шушы шер белән шерләгәннән соң менің өмірім икеге бөлінді. До и после деймін енді. Халыққа мен нәрсе айтыр едім. Тілесең енді қазір модный дедім блогерлар деген бет енді блогерларға, нендейдір танышларға, оларның сөздеріне құлақ салғалар көбірек. Оларның сөздеріне құлақ салғанша ішіне специалистларға тапшыруға керек деп ойлаймын. Міне біз қарқарда үйде нендейдір іш ішлейміз екен, шылып абу ябыштыру ма түбе ябу ма, біз бет іздейбіз мастер іздейбіз. Әйбәтірек ішләген кішіні тілесе кімге андай ішіні тапшырмайбыз. Бұл ұшырақта тоже шулай деп ойлаймын деймін. Блогерлардың тыңдағанша врачтарға, вирусологтарға, специалистлардың сөзіне құлақ салсындар еді деймін. Шеріне бір өзің ғана жеңіп шығу қиын. Енді бигірек те бұл ұйығышлы шер болған шағында. Ұйығышлы шеріне шулай тоқтатмасаң, оны бітіріп болмайды деп ойлаймын. Ол бит тез таралу шағын. Врачтарға да қазір бек қиын, дұрысын айтыра керек, біз кішінің шулай шушынды шерден, мен айықтан, мұна әйбәт кіне бара-бара да шушы шерден, өліп кетелер бек қызғаныш қал бола, ол көңілді қола, қызғаныш бола, яқынлары бек үзгеліне, ойламаған жерден, кішінің балалары қола, тияне ерін бұршыға салалары, мүмкін болған қадар бұл шерден өлімді шегіреге керек, деп өлімін енді вакцина, шында бұл шығыр еді деген ойдамен өзім.